Армысыз көрермен, эфирде 24 кезет арнасының жаңалықтары, студияда мен Алия Шермағанбет. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев премьер-министрге президент әкімшілігінің басшысына және күштік құрылымдардың жетекшілерімен барлық әкімдерге Украина төңірегіндегі жағдайдың ушығына байланысты негізгі әскери және азаматтық нысандардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөнінде шұғыл шаралар қабылдауды тапсырды. Бұл жайында президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли әлеуметтік желідегі парақшасында жазды. Парламент палаталарының төрағалары қабылданып жатқан іс-қимыл туралы хабардар етілді. Президент елдегі жағдайды өз бақылауында ұстап отыр. Біздің еліміз үшін басты стратегиялық мақсат тұрақтылықты, тыныштықты, заң мен тәртіп үстемдігін сақтау. Қазақстан, Славян екі халық арасында қақтығысты келіссөз арқылы тоқтату қажет екен бірнеше рет мәлімдеген болатын. Премьер-министр Олжас Бектенов Украинадағы жағдайға байланысты мемлекет басшысының тапсырмасын орындау бойынша жедел кеңес өткізді. Қорғаныс министрлігі тарапынан стратегиялық және инфрақұрылымдық объектілерді қорғауды қамтамасыз ету мақсатында атқарылып жатқан жұмыстарды шолып шықты. Сондай-ақ мемлекеттік органдардың іс-қимылдарын күшейтуге бағытталған бірқатар міндеттер жүктеді. Жиында сондай-ақ тұрақтылық пен қоғамдық тәртіпті сақтау, көлік қатынасының қауіпсіздігі, денсаулық сақтау объектілерінің қызметі сияқты өзекті мәселелер де көтерілді. Бұдан бөлек уәкілетті құрылым басшылығына президент тапсырмасының орындалуын ерекше бақылауда ұстап, жағдайға қатысты шұғыл өзгерістерді баяндау міндетін жүктеді. Халықаралық қылмыстық соттың Израиль премьер-министрі мен бұрынғы қорғаныс министрін тұтқындау туралы шешім міндетті түрде іске асу керек. Еуроодақтың жоғарғы өкілі Жозеп Боррелл Иорданиядағы баспасөз мәслихатында осылай деп мәлімдеді. Боррелл: бұл саяси шешім емес, халықаралық соттың міндеттемесі. Сол себепті Еуроодақ елдері мәселеге құлақ асып, оған құрметпен қарауға тиіс деді. Боррелл Иорданияда Газа секторы мен Ливандағы қақтығысты тоқтатуға қол жеткізу мақсатында бейбіт келісімдерді талқылау кеңесін өткізіп жатыр. Газадағы текетіреске нүкте қойылуға тиіс. Бұл халықаралық соттың соңғы шешімі. Бұл әділ шешім. Оған құрметпен қарауға тиіспіз. Сондықтан мен халықаралық қылмыстық соттың премьер-министр Нетаньяхуды, бұрынғы қорғаныс министрі Галант Мырза және Хамас көшбасшысы Дейвті қамауға алу туралы шешімін ескеремін. Бұл шешімді сотқа қатысушы мемлекеттер мен Еуроодақтың барлық мүшелері орындауға міндетті. Ұлыбритания мен Канада Израильге қатысты сот шешімін орындауды міндетке алды. Қос елдің премьер-министрі Биньямин Нетаньяху мен Йоав Галланд шекарадан өткен жағдайда міндетті түрде тұтқындайтын мәлімдеді. Қазір Ұлыбритания билігі құжатты ратификациялау процесін бастап кетті, ал ақш президенті Джо Байден Гаага сотының шектен шыққанын атап өтті. Израильдің қауіпсіздігін қолдайтынын мәлімдеді. Стамбулда жаңа туған сәбилерді сатумен айналысқан қылмыстық топқа қатысты сот отырысының төртінші күні аяқталды. Қоғамды дүр сілкіндірген сот процесі қазір түрік қоғамдағы басты тақырып. Қаскөйлер пайда табу үшін жаңа туған шақалақтарды жеке меншік клиникаға жіберіп отырған. Ол жерде балалар өздеріне мүлде қажет емес болашақта өлімге әкелу мүмкін ем қабылдаған. Жалпы 47 адамға қатысты іс қозғалған, оның 22-сі қамауда отыр. Айыпталушылардың ішінде дәрігерлер, медбикелер, медициналық мекеме қызметкерлері және бірқатар жеке аурухана өкілдері бар. Айыпталушылар кез келген заңсыз әрекетті теріске шығарып, өздерінің дұрыс шешім қабылдағанын алға тартады. Өткен айда белгілі болған іс қоғамда үлкен наразылық тудырып, денсаулық сақтау жүйесіне бақылауды күшейтуге себеп болды. Осыдан кейін билік 19 аурухананың 9-ын жабу туралы шешім қабылдаған. Елдің басты оппозициялық партиясы жағдайға байланысты денсаулық сақтау министрін отставкаға кетуін талап етті. Кешірім сұраймын, бірақ қылмысты ашып, оны қадағалап, нәрестелеріміздің өлімінің алдын алған бір адамнан қызметтен кетуді талап етеді. Оларды ұстағанымыз үшін бе осыған назар аударылса деймін.
Батыс Қазақстан облысы Ресейдің 5 аймағымен шектеседі. Былтыр көршелмен сыртқы сауда айналымы 865 миллион доллар болса, соның ішінде экспорттың үлесі 22% болды. Бұл өңірде шетелдіктердің қатысуымен 75 кәсіпорын тіркелсе, соның 48-і ресейліктердің үлесінде. Келешекте алыс-беріспен қатар барыс келісті жақсартуға бағытталған жоспарлар аз емес. Бигбик, яғни жұмсақ полипропилен контейнерлі шығаратын мына зауыттың ашылғанына көп болған жоқ. Ресейліктердің қатысуымен құрылған кәсіпорында 40 адам еңбек етеді. Полимер қапшықтар Евроодаққа жөнелтіледі. Основными потребителями являются это страны Европы. Ашылғаннан бері өндіріс көлемі 3 есе артты. Дәл қазір 1 миллион дана өнім шығардық. Нарыққа кіргенімізге көп болған жоқ. Келешекте өндіріс қуатын жылына 5 миллион данаға дейін арттыруға мүмкіндік бар. Дайын өнімді Польша, Англия, Бельгия, Австрияға шығарып жатырмыз. Және қазақстандық тұтынушылармен де бірнеше келісім шартқа қол қойдық. Биыл өңірде шетелдіктердің қатысуымен 75 кәсіпорын тіркелсе, соның 48-інде ресейлік капиталдың үлесі бар. Былтыр облыстың көршілермен сауда-саттық көлемі 865 миллион долларға жетсе, экспорт көлемі 22% артқан. Ал жыл басынан бері шекаралас өңірлерге 107 миллион доллардың тауары шығарылыпты. Экономикалық байланыс алда әлде де нығаймақ. Келер жылы көрші өңірлерге барып, облыстың инвестициялық әлеуетін таныстырамыз. Осы бағытта келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Қызығушылығы жоғары. Бізде қазір Пойма ауылында 281 гектар жерде индустриалды аймақ салынды. Инфрақұрылым тартылды. Евразия трансшекаралық сауда орталығында 3 компания тіркелді. Одан басқа шағын өнеркәсіпті аймақ құрып, инвестор тарту жоспарда. Егер әлемдегі ең ұзын құрлықтық шекара Ресей мен Қазақстан арасында болса, осы шекараның ең ауқымды бөлігі Батыс Қазақстанға бұйырған. Облыстың шығыс аудандары Орынбормен шектеседі. Самары, Саратов, Волгоградпен де байланыс жоғары. Ал ең шалғайдағы Бөкей Ордасы ауданы Астрахан облысымен шекаралас. Қазір шекарадағы жеңілдетілген өткізу пунктінен тек Бөкейорда және Ақтоба аудандарының тұрғындары қатынайды. Бас артық тауарды да өткізе алмайды. Ал Молдис бекетінің дәрежесін көтеріп, мүмкіндігін арттырса, барыс келіс жақсарады. Тек сауда-саттық емес, Астрахан қазақтарының тарихи отанымен байланысы нығайып, туризм дамитын еді дейді елдің естілері. Барлығы да осы мына Молдис өту бекетінің екі жақты болып ашылуын сұрайды. Себебі кен біздің туризмімізді дамытуға өте бұл қажет. Біздің тарихи құндылығымызды Бөкей Ордасылығы емес, қазақ халқының құндылығы, ол қазақ халқының құндылығын ол жалғыз тек жаңағы Қазақстанда емес, біз көрші біздің қандастарымыз, Ресей еліндегі біздің қандастарымыз толықтай көру керек. Батыс Қазақстан облысы Ресейдің шекаралас аймақтарымен сауда-экономикалық байланысты дамытуға қашанда ықыласты. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Ербол Меңдіғалиев, Болат Жарылғасов, 24 кезет. Астанада күніне 6000 текше метр қар шығарылады. 7 қарашадан бері жолшыларға тыным жоқ. Қар күреу жұмыстары бір сәтте тоқтаған емес. Сөйтіп осы уақытқа дейін қанша қар шығарылды, коммуналдық қызметтің қауырт жұмысын тілшіміз көріп қайтқан еді. Бізде көрейік. Елордада толассыз жауған қардан қала көшелері 24 сағат бойы тазартылып жатыр. Астананың барлық 5 ауданындағы негізгі магистральдер мен маңызды орындар бірінші кезекте қар құрсауынан босатылады. Яғни қаланың осы 40% бөлігіндегі тазалыққа жалғыз мекеме жауапты. Олар қар түскен күннен бастап 100 мың текше метр қар шығарды. Бірінші болып жол жұмысшылары жұмысқа кіріседі. Ол жол жиектерін, сонымен қатар жаяу жол жүргіншілер жолдарын тазалайды, сонымен қатар аялдамаларда қоқыстар жинап шығады. Қанша қар түссе де елорда халқы таңмен еш кедергісіз діттеген жеріне жету үшін бір ауысымға мекемеден 500-ден астам жол жұмысшылары, 400-ден астам арнайы техника жұмылдырылады. Соның ішінде айтатын болсақ, жол сыпыратын техника 120-дан астам, құм тұз себетін техникалар 18-ден астам, сонымен қатар самосвалдар қар шығаратын, арнайы тиегіштер бар, соңғы 20 шақты, солардың бәрі 24 сағат қала тазалығын қызмет атқаруда. Алайда жұмыстың қауырт сәттерінде қар тазалайтын басты техника, қар тиейтін жүк көліктері жетпей қалып жатыр. Жұмысшыларда ары кетсе 10-15 минут қана дамылдай алады. Кешегі түнден бастап қар жауды, қардың арты жаңбырға ұласып, күні-түні техника қарқынды жұмыс істеп жатыр. Қазіргі таңда екі маршрут
байқоңыр бойынша сыпырып жүр. Жиналған қар қаладан 10-11 шақырымдық жердегі арнайы полигондарға шығарылады. Қала бойынша әр ауданға тиесілі осындай 5 орын бар. Елорда көшелерінде қар тазалау жұмыстары 10-шы қарашадан бері қарқынды жүріп жатыр. Бүгінде міне қар жауып тұр және әр ауданға арнайы техника бөлініп көшелерді тазалап өтеді. Жұмысшылар күні-түні жұмылдырылған. Қазір қар жауып жергіліктің бәрі еріп жатыр. Дегенмен бұл таңертең көктайғақ болуы мүмкін. Сондықтан түнімен осы жерге арнайы қоспалар сеуіліп, мұзтайғақтың алдын алады. Мөлдір Молдағали, Бағдат Қайыркен, 24 кезет. Кеше елдің бірқатар аумағында қар жауып, кейін еріп жолда қиындық туындаған еді. Жолдар жабылған болатын. Енді бүгінгі жағдай қалай, осыны білмекке Қазавтожол ұлттық компаниясының ресми өкілі Сәкен Ділдахмет Мырзан студияға шақырған едік. Сәкен Мырза, қош келдіңіз. Қош көрдік. Өзіңізді тағы да студияда көргенімізге қуаныштымын. Енді мына кеше Ақмола облысының Нашидерді маңында, өзіміз айтып өткендей, Қарағандыда, Ботағара, Ұлытау облысында Жаңарқа маңындағы жолдар жабылған еді. Енді бүгінгі жағдай қалай, жолдар ашылды ма, осы жайында мәлімет беріп кетсеңіз. Жақсы, кеше төрт облыста біз жол қозғалысына уақытша шектеу қойдық. Атап өтетін болсақ, Ақмола, Павлодар, Қарағанды және Ұлытау облыстарында бүгінгі күні таңғы 7-ден бастап бұл республикалық жолдарда қозғалыс ашық. Қазіргі таңда бізде мынау республикалық автожолдарға шектеу жоқ. Бүгінгі күні 471 бірлік техникамен 1200-ге жуық жолшылар қазір жолды қысқа күтіп ұстау жұмыстарын атқарып жатыр. Жолдың бойын қардан тазалап, бұдан бөлек мынау көктайғаққа қарсы құм, тұз материалдарын төсеп жатыр. Енді біздің күнделікті жұмысымыз болғаннан кейін осыны жұмыстарды атқарамыз. Егер ауа райы күрт бұзылып, қар борап, аяздар болатын болса, онда біз бірінші кезекте азаматтардың қауіпсіздігін жолға қоямыз да осындай уақытша шектеу шараларын қабылдаймыз. Енді бүгінгі күннің өзінде қазір еліміздің Павлодар, Солтүстік Қазақстан, Абай, Шығыс Қазақстан, Жетісу және Батыс Қазақстан облыстарында қар күтілуде. Сол себепті де осы қай өңірде бізде қар көбіп жауып аяз болуы мүмкін, сол жерде жолшылар жұмысты күшейтіп, барлық техниканы біз жұмылдырамыз. Жалпы бүгіндегі жағдай осы. Енді өзіңіз қар жауады деген болжам бар деп отырсыз ғой, дайындықтарыңыз қанша пайыз жалпы? Біздің дайындығымыз енді толыққанды дайынбыз. Техника жеткілікті ма? Техникадан әрине дефицит бізде бар. Жыл сайын техниканың жетіспеушілігі болады. Бірінші кезекте білесіз, бір техниканың өзі жолды жол 12 ай күтіп ұстағанның өзінде де бұзылады, істен шығады. Бізге жыл сайын техника жаңартылу қажет болады. Сондықтан бүгін күні техниканың жетіспеушілігі бар. Жалпы елімізде жаңартылу мәселесіне байланысты. Енді билдің өзінде біз 100-ден аса жаңа техника алдық. Енді барлық мәселе қаражатқа келіп тіреледі ғой. Мүмкіндігімізше қазір техниканы жаңартып, жаз бойы жөндеуден өтетіндерді жөндеп, осы қысқа дайындадық. Қазір елімізде жалпы 2600-ге жуық арнайы техника бар. Осы қысқа күтіп ұстау жұмыстарына жұмылдырылады. Енді әрине 25 мың шақырым жолды 2,5 техникамен күтіп ұстау оңай емес, бірақ барынша қазір жолшылар тәулік бойы жолды күтіп ұстауда, енді бүгін осындай жұмыстарды атқарып жатырмыз. Жақсы, өте. Енді кешегідей, егер шынымен де ауа райы солай күрт өзгеретін болса, осылай қар жауып боран болса, жолға шығатындарды енді қанша жерден айтқанымен де ескерткенмен тоқтата алмаймыз, иә? Өйткені өздерінің жоспарлары бар, олар шығады жолға. Сол себептен де, егер енді жол ашық болған жағдайда дегенім ғой, осындай жолда қалып қойған жолаушыларды осы күнге дейін енді мына полиция қызметкерлері бар, бірігіп шығарып жатыр, барынша енді жұмыстанып жатыр. Бірақ енді тағы да айта берсек артық болмас, енді жолда қалып қойған жолаушылар қайда хабарласқан жөн? Тағы өзіңіз осы эфирді пайдаланып айта кетсеңіз. Әрине, енді бірінші кезекте қауіпсіздік шаралары өте маңызды. Кез келген жол пайдаланушы сапарға шығатын болса, бірінші кезекте біз ауа райы
қарауды сұраймыз. Яғни сіздің бағытталған баратын жеріңізге орай қалай өзгереді, қар бар ма, боран бар ма. Екіншіден Қазавтожол ұлттық компаниясының 14.03 24 сағат бойы сейтін байланыс орталығы бар. Біздің операторлар толық қанды жауап береді. Қай бағытта шығасыз, жолдың жағдай туралы айтып береді. Егер сіз жолға шығып, жолда қалып кетіп, көлігіңіз бұзылып, болмаса мынау боранда қалып кететін болсаңыз, 14.03 байланыс орталығына хабарласаңыз, біздің жол мамандар көмектеседі. Біз барып, яғни осы қыс мезгілінде көптеген жүргізушілерді қардан шығарамыз, болмаса жаңағы жолда қалып кеткен азаматтар болады. Соларды құтқарып, жылы жаққа ыстық шайын беріп, яғни барлық жағдайды жасаймыз. Бұдан бөлек Қазавтожол ұлттық компаниясының ресми телеграм арнасында өзекті ақпараттар шығып отырады. Егер біз жолды жабатын болсақ, алдын ала бірнеше сағат бұрын хабарлама береміз. Ашатын болсақ та бірнеше сағат бұрын хабарлама береміз. Бұдан бөлек 112 байланыс орталығына хабарласуға болады. Жалпы енді қазір әрбір азаматтың қолында смартфон бар. Барлық ақпарат көзіне хабарласып, 24 кезет арнасы сағат сайын ақпарат таратып жатыр. Сондықтан барлық ақпарат көзін пайдаланып, жалпы елдегі ауа райы жағдайын біліп, алдын ала жоспарлауға болады. Иә, әрине дұрыс айтасыз. Міне өзімізде әрбір секунд сайын смартфонымызға қарап, барлығын бақылап отырмыз енді. Енді мына республикалық жолдардағы құрылыс жұмыстарына да бір тоқтала кетейік. Өткенде өзіңіз эфирге келіп айтып кеткен боларсыз, қай жолдар салынып жатыр, қай жолдарда жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр, ол қай уақытта аяқталады, мерзімі қандай деген секілді. Енді қай учаскелерде жол салу жалғасып жатыр қазір, мерзімі қашан, жоспарлы түрде үлгеріп жатырсыздар ма? Әрине, біз биылға жоспарланған 4 негізгі бағыт жолымыз бар. Бұл Астана-Алматы бағыты, Талдықорған-Өскемен бағыты, Ақтөбе-Қандағаш және Атырау-Астрахан бағыты. Бұл жолдар бойынша қазір негізгі жұмыстар аяқталуда. Бірінші кезекте әрине ауа райы қар жауады, ол жұмыстың тоқтауына себеп болады. Оңтүстік өңірлерде бізде мына орташа жөндеуден өтіп жатқан жолдар да бар. Негізгі көп жұмыстар осы 90 айына дейін бізде жалғасады да. Сонымен биылғы жалпы жол жөндеу маусымын аяқтаймыз. Енді қазір солтүстік өңірлерде, шығыс өңірлерде біз жұмысты толыққанды тоқтаттық. Себебі қыс. Қазір қысқа уақытта жол салмаймыз. Енді мүмкіндігінше қай өңірде бізде жұмыс істеуге мүмкіндік беріп жатыр, сол жерде жұмыстарды атқарудамыз. Алматы облысы, Жамбыл облысы, Түркістан, сонымен қатар Қызылорда облыстарында орташа жөндеу жұмыстары жалғасуда. Және де Маңғыстау облысында, Ақтөбе, Атырау облыстарында да біз жұмыстарды атқарудамыз. Енді биылдың өзінде біз қазіргі таңда 3600 шақырым қайта жаңартудан өтсе, соның 2000-ға жуығын біз биыл аяқтадық. Жылдың соңына дейін толыққанды қозғалыс беретін боламыз. Бұдан бөлек 5000 жол қазіргі таңда орташа жөндеуден өтіп жатыр. Соның 1500 шақырымымыз биыл аяқтадық. Келесі жылы, яғни қалған жолдарға ұласатын болады. Яғни жалпы өзіміздің биылға жоспарлаған негізгі жұмыстарымызды орындап, қарқынды жүргіздік жұмыстарды. Енді жол салу маусымы аяқталғаннан кейін ендігі жұмыстар келесі жылдың көктемінде басталады. Жақсы. Енді егер әлі де осындай жұмыстар жүріп жатыр екен, иә, қыстың көзі қарауда, осы дәл қазір жөнделіп жатқан немесе салынып жатқан жолдардың сапасы қалай болар екен? Бірінші кезекте біз сапаға өте мән беріп қараймыз. Жол салудың өзінің технологиялары бар. Әлде ол мезгілге байланысты емес пе? Жоқ, бірінші кезекте әрине ол асфальтқа байланысты болады. Ол ыстық асфальт құямыз ба, салқын асфальт құямыз ба, ол ауа райы, климатқа қарай бағаланады. Сондықтан біз қазіргі таңда енді негізгі асфальт жабын төсеу бойынша жұмыстарды аяқтап қойдық. Қазір абаттандыру жұмыстары, жолдың шетіне арнайы жаңағы жиектерін салу, арнайы белгілерді қою жұмыстары жүргізіліп жатыр. Енді негізгі жұмыстар осы күз уақытында жылы мерзім кезінде жүргізілді бізде. Жақсы. Иә, қазір енді өзіңізге мына көкейде жүрген сауалдарымызға жауап алып жатырмыз ғой. Көп рахмет уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңізге. Енді күн жылығанша өзіңізді біраз әлі де мазалайтын боламыз, осылай өйткені сұрақтар көптеп туындайды. Алдағы қауіпті уақыттар деп айтайық, мына жол мәселесіне байланысты ғой. Енді ауа райына енді ғана келе жатыр ғой. Сол себептен де әлде талай өзіңізді шақырамыз студияға. Көп рахмет. Өзіңізді тағы бір таныстыра кетейін. Қазавтожол ұлттық компаниясының ресми өкілі Сәкен Ділдахмет болатын біздің студияға келген. Сау болыңыз. Біз жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз.
Шетел жаңалықтарына ойсамыз, Ақштың тынық мұхиты жағындағы солтүстік батыс аймағында тағы дүлей дауыл соқты. Жергілікті мамандар мұны қысқы боран дейді. Әзірге қар жаумаған, бірақ екпінді жел электр желерін үзіп, ағаштарды опырып кеткен. Вашингтон штатында табиғи апат салдарынан екі адам ажал құшқан. Апта басында бірінші дауыл соғып, жарты миллионнан астам адам жарықсыз қалған еді. Жауапты мамандар электр тоғын әлі жалғамаған. 260 мыңға жуық тұрғын үй мен бизнес нысаны жарықсыз отыр. Осы аптада кейінгі 10 жылда болмаған дүлей соқты. Жарты миллионнан астам тұрғынға бірнеше күннен бері әлі жарық бере алмай отырмыз. Біз табиғаттың тосын мінезіне дайын болмай шықтық. Қосымша жүздеген маман тартты. Жұмыс бастан асады. Біздің тұрғындар бұлай ұзақ уақыт жарықсыз отырып көрмеген. Сабыр сақтауға шақырамыз. Француздар да сүргіліп жатыр. Қар көп жауып, бір қатар өңірде көлік қозғалысы қиындаған. Күннің қолайсыздығына байланысты 96 департаменттің 58-інде қауіптіліктің жоғары деңгейі жарияланды. Кейбір аймақта пойыздар тоқтап қалған, ал мамандар Альпі тауларында қар көшкіні жүру қаупі барын ескертеді. Босния және Герцеговина астанасында түні бойы қар жауған. Рейтер агенттігінің хабарлауынша Ақұлпаның қалыңдығы бір түнде 30 сантиметрге жеткен. Сараево мен айналасындағы елді мекендерде кептеліс орнап, көлік қозғалысы қиындаған. Коммуналдық қызмет мамандары мен техникасы аяқ астынан шауған қарға дайын болмай шықты. Ел астанасындағы бірнеше басты жол мүлде жабылып қалған. Тұрғындар әдетте бұл уақытта қар жаумайтынын айтады. Сынап бағанасы минус 10 градусқа дейін төмендеген. Метеорологтар қолайсыз күн райына Балқан түбегіне соққан арктикалық ауа ағыны себеп деп мәлімдеді. Исландияның оңтүстік батысында жанартау атқылы Рейкьянис түбегінде шамамен 3 шақырымдық жарық пайда болған. Лава Исландияның ең үлкен туристік орны геотермалдық курорттың тұрағына дейін жайылып, қызмет көрсету ғимаратын бүлдірген. Жанартаудан шыққан газ қалдықтары Гриндавик қаласына қауіп төндіріп тұр. Билік шұғыл сол маңда қоныстанған 20 үйдің тұрғын қауіпсіз жерге көшірді. Лагуна туристері де эвакуацияланды. 14 жыл бұрын Исландияда ең жойқын атқылау тіркеліп, бірнеше ай бойы әуе қатынасы тоқтаған болатын. 2029 жылға дейін елдегі темір жолдың 11 мың шақырымын жөндеу жоспарланып отыр. Қазір бұл жолдар 57%-ға тосып тұр. Көлік министрлігінің ақпаратына сүйенсек, бүгінде 2800 шақырымда жұмыстар аяқталған. Сондай ақ алдағы 2 жылда 1300 шақырым шойын жол салу жоспары бар. Бүгінде Достық Мойынты темір жол учаскесінің екінші жолын, Алматы айналма темір жолын, Дарбаза Мақтарал және Бақтай-Ягөз желілерін салу жұмыстары басталды. Бүгін жобалардың арқасында транзиттік әлеует артады. Яғни жаңа жолдар Достық сансасының өткізу мүмкіндігін жылына 35 миллион тоннаға дейін арттыруға мүмкіндік береді. Сондай-ақ Сарағаш стансасына түсетін салмағы азайып, Алматы стансасы арқылы жүк өткізу уақыты қысқарады. Еліміздің көлік транзит әлеуетін дамыту мақсатында қазіргі 4 ірі жобалар жасалуда. Бұл жобалар Орталық Азия мен Қытай бағытында өткізу қабілетін 20 миллион тоннаға ұлғайтады. Және Достық Мойынты учаскесі 5 есеге ұлғаяды өткізу қабілеті. Және 12 жұп пойыздан 60 жұп пойызға дейін өседі. Жалпы ел аумағы арқылы 5 халықаралық темір жол дәлізі өтеді. Кейінгі жылдары бұл дәліздерді жүк тасымалын артып келеді. Келешекте болжам бойынша экспорттық тасымал көлемі 130 миллион тоннаға дейін артуы мүмкін. Сондай-ақ Транскаспи халықаралық көлік бағыты және солтүстік, оңтүстік көлік дәлізі бойынша өсім бар. 2030 жылға қарай бұл дәліздің мүмкіндігі 20 миллион тоннаға дейін көбейеді, дейді министрлік өкілі. Қазір инфрақұрылымдағы кемшіліктерді жою шаралары қолға алынып жатыр, яғни жаңа бағыттар пысықталып, жүктердің іркіліссіз өту үшін цифрландыру шаралары қолға алынды. Бұдан бөлек станциялар саны көбейіп, ұзарған бағыттар да бар. Жақында Қытайға жаңа тасымал бағыты ашылды. Ол Үрімжіден 260 шақырым жердегі Усу станциясынан басталады. Қытай Еуропа халықаралық бағытына қосылады. Алашанкой, Коу және Қорғас бекеттері арқылы Еуропа мен Орталық Азия нарығына тауар экспорттайды. Биыл қаңтар қазан айларында темір жол арқылы 350 миллион тоннадан астам жүк тасымалданды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда
Өткен жылмен салыстырғанда 2% жоғары, ал жолаушылар тасымалы 5.6% қалғайды. Яғни 10 айда 17 миллионнан астам жолаушы пойызға мінді. Теміржол қызметіне сұраныс өсіп келеді, сондықтан үкімет көлік паркын жаңартуға күш салып отыр. Мәселен, жаңа вагондар алын жатыр, және алынатын вагондар саны жыл санап өсіп отырады. Сонымен қатар жолаушылар вагонын жаңарту жалғасуда. Алдыңғы жылы 118 вагон алынды. Осы жылы 140 вагон алынды. Және де келесі жылы 220 вагоннан астам алынады деп жоспарлануда. Сонымен қатар локомотивтерді жаңартуға күш салынып отыр. Мәселен, Францияның Алстом компаниясы 2028 жылға дейін 117 электровоз жеткізеді. Және ел аумағында оларға қызмет көрсететін орталықтар құрылады. 9000 тоннаға дейінгі жүк тарта алатын бұл электровоздар 80 жылдары шыққан ескі локомотивтерді алмастырады. Елде электромобильдер көбейіп келеді. Қазір Қазақстанның ошеті мен бошетінде тоқпен жүретін көліктің 11 мыңға жуығы жүйткіп тұр. Жұрттың бұл көліктен зар болуы не себеп? Дыбысыз техниканың қандай артықшылығы бар? Оны тілшіміз Мөлдір Молдағалиевадан білейік. Әлемде электромобильдерге деген сұраныс жоғары. Былтыр бұл көліктердің сатылымы әлем бойынша бірінші орынға шықты. Кейінгі үш жылда қазақстандықтардың да таңдауы осыған жиі түскен. Статистика бойынша 2022 жылы елде тек 570 электромобиль болса, биыл олардың саны 20 есеге жоғартты. Мен электромобиль айдаймын жарты жылдан бері. Алматы қаласында енді электромобиль жүргізуге ешқандай бір кедергілер жоқ. Заряд жағынан, автотұрақ жағынан. Бұл жерде автопилоты бар, жүргізушіге көмекші қауіпсіздік барлық жағында қауіпсіздік көмекші құралдары өте жақсы дамыған. Менің өз жеке басымды 3 рет, 4 рет жол көлік апаттарынан сақтап қалды. Осы жағының оның артықшылықтары. Тұтынушылар таңдауы жиі түсетін бұл көліктің тағы бір артықшылығы үнемділігінде. Тек электр қуатын шығындайды. Оның өзі де қалтаны қатты қақпайды дейді алматылық Мейіржан Әуелханұлы. Бензин көлігіммен бұрын тұрақты күнде қалаға барып келіп қатынап жүрген кезде аптасына 14 мың теңгеге жанармай құямын. Аптасына ол. Сөйтіп айына жаңағы бір 60 мың теңгенің ар жақ бер жағындағы қаражатты мен неге жұмсаймын? Бензинге жұмсаймын тек қана. Одан кейін әр бір 7000-8000 километр сайын мотордың майын ауыстырамын, әр 30000 километр сайын жаңағы беріліс қорап дейміз, коробканың майын ауыстырамын. Қазір 10000-12000 теңге электр қуатына төлеймін, болды, басқа менде ешқандай шығын жоқ. Дегенмен бұл көліктерді қуаттау мәселесіне келгенде жауапкершілік біршама артады. Себебі оның өз талаптары мен ережелері бар. Айталық 120 шаршы метр аумақта 10 көліктен артық тұруға болмайды. Ескермеген жағдайда өрт шығу қаупі бар. Электромобильдің аса қауіптілігі ол жанған кезде көп су сөндіру үшін көп су талап етеді. Батареясы жанған кезде ол қиын астында орналасқан болады, соған жету қиындық тудырады. Одан кейін оттың жалыны менде 1 метрден 4 метр сондайға дейін жетеді. Қазір қалада да далада да көліктерді қуаттау станциялар салынып жатыр. Көлік министрлігі республикалық маңыздағы 25 шақырым тасжолға баса назар аударып отыр. Көбінесе осы электромобильдерді зарядтауға мүмкіндік беретін нүктелер Алматы-Астана тасжолында, Алматы Астананың бір бөлігі болып келетін мына Қарағанды Балқаш тасжолында және де оңтүстік, яғни Астана мен Шымкенттің арасында, Астана мен Алматының арасында және мына оңтүстіктің өзіндегі жолдарда өте көп болашақта салынады. Себебі бұл жолдардың қарқындылығы өте көп және сұраныс өте көп. Сондықтан бірінші кезекте осы жолдарда пайда болады деген болжам бар. Әзірге жол бойында 23 қуатта орны бар. Министрлік бұлардың санын 100-ге жеткізуді көздеп отыр. Осы мақсатта тиісті келісімдер жасалды. Бүгінде жаңадан салынып жатқан жолдар бойында 600-ге жуық алаң дайын тұр. Мөлдір Молдағали, Ғалымжан Әбділахат, 24 кезет. Көлік индустриясында бәсеке көп, зауыттар түрлі әдіске көшті, ал техниканың шапшандығы артқан үстіне артып барады, тіпті пойыздар ұшақпен жарысатын болған. Бұл әуе қатынасына айтарлықтай әсер етуі мүмкін. Жалпы әлем елдеріндегі жүрдек пойыздардың даму қарқынын тілшіміздің материалынан білейік.
Әлемдегі ең жоғары жылдамдықты пойыз Қытайда ол Шанхай Маглевы. Маглев сөзі магнитті левитация деген сөздердің қысқартылған түрі. Яғни бұл технологияның сыры магниттердің өзәрі әрекетінде жатыр. Олардың бірдей полюстері кер тебет. Қытайлықтар мақтан тұтатын Маглев сағатына 460 шақырым жылдамдықпен жүреді. Пойыз Шанхайдағы Пудон халықаралық әуежайынан Лонгян метро стансасына дейін барады. 30 шақырымдық жолды 7 минут 30 секундта еңсереді. Қытай бұл қарқыннан таймақ емес. Бірер күн бұрын Шанхай Чунсин Чэнду арасындағы жоғары жылдамдықты пойыздар үшін Чунтай Янсы туннелінің құрылысы басталды. Екінші жылдан пойызда Қытайда 2010 жылдан бері отарба Шанхай мен Нанкинді байланыстырады. Қазір Шанхайдан Ханчжоуға және Уханьнан Гуаншуға баратын пойызда сағатына 379 шақырым жылдамдықпен жүреді. Италияның қызыл жебесі деген атпен танымал пойыз Еуропадағы ең жылдам пойыз. Миланнан Флоренцияға немесе Римге жолаушыларды 3 сағатта жеткізетін пойыз сағатына 354 шақырым жылдамдықпен жүреді. Келесі Испаниядағы ең жылдам пойыз Саймс компаниясы шығарған Велоро И. Бұл жолаушыларды Барселонадан Парижге 6 сағатта жеткізе алады және сағатына 349 шақырым жылдамдықпен жүреді. Илон Маск Лос-Анджелестен Сан-Францискоға бар болғаны 30 минутта жетуге болатын көлік түрінің жобасын ұсынған болатын. Ал екі қаланың арасы ұшақпен 1 сағат, жеңіл көлікпен 6 сағат. Бұл осыдан 11 жыл бұрынғы идея. Илон Маск бұл көлікті пойыз, ұшақ, авто және кемеден кейінгі 5-ші көлік түрі ретінде таныстырған. Хайперлуп арнайы тіреулердің үстінен өтетін жер үсті құбыры секілді ойластырылған. Ал оның ішінде сағатына 480 мен 1220 шақырымға дейін қозғалатын капсулалар болады. Капсуланың ұзындығы шамамен 25-30 метр және қатынау аралығы 30 секунд. Хайперлуп жобасы жүзеге асатын болса, адам және жүк тасымалы саласында үлкен төңкеріс болмақ. Сол идеяның тестік нұсқасы сәтті орындалды дегенмен, хайперлуп жұмыс істеу үшін қанша энергия қажет екені әзірге белгісіз. Фариза Жанғанаева, 24 кезет. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. 17-ші Жан Шуа қоғамдық сыйлығының иегерлері анықталды. Салтанатты шара Астанада Аманат партиясының қолдауымен өтті. Бұл сыйлық жыл сайын қоғамдық қызметте ерекше нәтижелерге қол жеткізген мүгедектігі бар адамдарға беріледі. Әр лауреат 1 миллион теңге көлемінде ақшалай сыйлыққа ие болды. Марапаттау рәсіміне қатысқан мәжіліс спикері Аманат партиясының төрағасы Ерлан Қошанов Жан Шуа сыйлығына қатысушылар ерік жігер мен ұлтжандылықтың нағыз үлгісін көрсетіп келе жатқан жеңімпаздар екенін жеткізді. Оған ұлттық құраманың биылғы паралимпиадада табысты өнер көрсетіп, Париж төрінде 9 мәрте жеңіс тұғырына көтерілгені айқын дәлел. Бүгінде мүгедектігі бар адамдардың тапсырыс беруіне арналған әлеумет қосымшасы іске қосылған. Сондай-ақ ерекше қажеттілігі бар 15 мыңға жуық адам жұмысқа орналасты. Кетергісіз келешек жобасы аясында биыл 4000 әлеуметтік және көлік инфрақұрылымының мүгедектігі бар азаматтарға сай бейімделді. Бүгінде мемлекет, қоғам, мүгедектігі бар адамдардың мәселесіне ерекше көңіл бөліп отыр. Барлық түйткіл ашық айтылып, жан-жақты көтеріліп жатыр. Мәселен, мемлекет басшысының тапсырмасымен биыл елімізде пилоттық жоба қолға алынды. Ол мүгедектік тобы туралы шешімді тиісті мекемелерге бармай-ақ қашықтықтан алуға мүмкіндік береді. Осы жұмыстың барлығы Аманат партиясының тікелей әрі белсенді атсалысумен жүзеге асыруда. Германияда Рахат Би Әбдісағиннің кванттық механика және авангардты музыка атты кітабы ағылшын тілінде жарық көрді. Немістің Спрингер баспасы басып шыққан туындының таныстыру шарасына қатысу үшін Рахат Би Еуропа мен Британияның үздік жоғарғы оқу орындарынан шақырту алды. Сондай-ақ ол Амстердам қаласында да кітап таныстыру кешін өткізді. Кванттық механика және авангардты музыка кітабы заманауи физика мен авангардты музыканың біргуінен туындаған шығарма. Ғылым мен әуенге бала жасынан жақын Рахат Би салаға ерекшеден қойған. Жылдар бойы жиған білімінің нәтижесінде физика мен өнердің қалыптасу кезеңін кітапқа түсірді. Сондай-ақ Макс Планк, Альберт Эйнштейн сияқты ұлы физиктердің музыкаға деген қызығушылығымен ерекше талпынысын баяндайды. Айтуынша, ғылым мен өнердің тоғысуы ұлы күш. Кітаптың таныстыру шарасын ұйымдастырғаныңыз үшін өте ризамын. Әсіресе оның Германиядағы 7 ғасырлық тарихы бар ең озық оқу орында өтуі мен үшін үлкен мәртебе. Шараға келген көпшіліктің бұл шығармаға қызығушылық танытқаны мені қуантады. Зал адамға лық толы. Бұл туындыда математикадағы сандардан бастап физикалық құбылыстарға дейінгі ерекшеліктерді зерттедім. Осы кітапты жазу арқылы ғылым мен өнердің екі түрлі сала болғанымен оны байланыстыру мүмкін екенін дәлелдегім келді.
Туындымен танысуға келгендердің көбі автордың ізденісімен музыка саласындағы білім біліктілігіне таңданысын жасырмады. Олар 4 сағаттық кеште Рахат Биді тапжылмай тыңдап, оның музыка мен ғылымдағы білім көкжиегіне сапарлап қайтқандай әсерде болды. Мен баспа үйінің редакторымын. Осы кітапты жарыққа шығару үшін біз Рахат Бимен бірге жұмыс істедік. Шығармасын бірнеше сағат бойы тапжылмастан тыңдадым. Маған ұнады. Музыка менің жаныма жайлылық сыйлайды. Мен композитормын, осы жердің тұрғынымын. Мен бұл саланы жақсы білемін. Музыка мен физика әрдайым тығыз байланыста болатын салалар. Бұл туралы мен өзімде кітаптардан оқып білімімді жетілдіріп жүрмін. Жалпы өзімде ән жазамын. Менің бұл кітаптан үйренгенім көп. Бір-біріне мүлдем ұқсамайтын екі ғылымды тоғыстыру мен үшін жаңалық болды. Өзім бұл туындыны толық оқып шықтым. Бұл үлкен ізденісті қажет ететін әлемдік деңгейдегі үлкен шығарма деп ойлаймын. Таныстырылым өте қызықты өтті. Автордың шығармаларында физика ғылымы туралы көп айтылған, музыкамен байланыстырған. Мұны мүлде тың идея, жаңашылдық деп айтуға болады. Әдетте оларды біз мүлде екі әлем деп қарастырамыз ғой. Білмейтін нәрсеміз көп екен. Сазгер ретінде жаңа дүние жасады деп ойлаймын. Рахат Бидің шығармашылық сапары әрі қарай Амстердамда жалғасты. Туындының тұсаукесеріне жиналған қауымның қарасы қалың. Кездесуде өнер мен физика саласының мамандары мен майталмандары бас қосты. Бұл шараға қатысқаныма өте ризамын. Ғылым мен музыка тақырыбында қызу талқылау болды. Оны әлемдегі ең танымал Амстердамның логика, тіл және есептеу институтында ұйымдастыру мені шын қуантты. Ал қызығушылық танытып келгендердің барлығы жай маман емес, ғылым мен өнер саласының ғалым профессорлары. Бұл да менің мәртебемді көтере түсті. Рахат Бидің бірнеше сағатта білген түйгенімен бөлісіп, аудиторияны жан-жақтылығымен баурап алуы, оның жоғары интеллектуалдығы мен тұлғалық берік қалыптасуын айқын аңғартады дейді Амстердам университетінің ғалымдары. Лекциядан ерекше серпіліс алып шыққан тыңдаушының барлығы, оның жаста болса бас болып жүрген біліктілігі мен біліміне ерекше тәнті болғанын жасырмады. Жаста болса, Рахат Бидің энергиясы мол, аурасы динамикаға толы. Өте талантты музыкант екенін байқадым. Ол ғылыми тұрғыда ән жазып, әуен құрастырып жүрген білікті маман. Математика, логика, механика саласын сазгерлік саламен ұйқастырып, бұрын соңда айтылмаған қызықты деректерді келтірді. Менің көңілімнен шыққаны, оның музыканы дыбыспен, динамикамен, тембрмен байланыстырмай, кейінгі 50 жылда қолданылмаған генерациямен тоғыстыра білді. Рахат Бидің математика, физика және логикада музыканы іздеп табу маған қатты ұнады. Меніңше, Рахат Би квантум механикасын музыка әлемінде қолданудың мүмкін екендігін көрсетті, дәлелдей алды. Әсіресе кванттық физика мен авангардты музыканың арасындағы интеракция ерекше құбылыс. Сол себепті оның кітабын басынан аяғына дейін мұқият оқып шығуым керек. Маған композитордың шын мәнінде шығармашылық тұлға ғана емес, тамаша орындаушы екені де мәлім болды. Ол музыканы жан-жақты таниды, жақсы біледі. Сондай-ақ автор физика мен логика ғылымы бойынша теорист екенін аңғартты. Музыка мен физиканы үйлестіру деген ерекше дүние. Небәрі 25 жастағы жас жігіттің мұндай жаңалықты ашуы таңғаларлық нәрсе. Ол осы жасында толық интеллектуалды дамып үлгерген. Келешекте оның озды ойлары әдеде дамып, тереңдей түседі деп сенемін. Автор Ұлыбританияның үздік мамандарына ғана табысталатын Лондон музыканттар компаниясының 2024 жылғы күміс медалімен марапатталды. Қазір Рахат Би Шотландия Корольдік консерваториясында болашақ бағдарламасы бойынша білімін жалғастыруда. Әсия Нұрлыбаева, 24 KZ. Қазақстан мен Испания қарлақ тұтқындарының тағдыры туралы бірлескен фильм түсіре бастады. Бітімдеген шартта тау бар картина Бильбао қаласында қолға алды. Жобаға қағаз үй сериалымен дүние жүзіне танылған режиссер Мигель Анхель Вивас жетекшілік етеді. Түсірілімге Испания мен Қазақстанның кино жұлдыздары тартылған. Толығырақ тілшіміз Ернат Рахметұлы айтып берсін.
Сүрлім басында табақты сындыру Испанияның емес, Қазақстанның ғұрпы. Осылайша Еуропалық елдің сол түстігіндегі тауда кішігірім қарлақ пайда болды. Тура сол түрмедегідей инфрақұрылым жасақталған. Қазақстан мәдениетін сезіну және осы елдегі адамдардың нағыз тұрмыс тіршілігін көрсету мүмкіндігіне ие болу ғажап нәрсе. Фильмде ауыл адамдары қазаққа тән қонақжайлылық пен шетелдік қонақтарды дастарханға шақыратын көрініс бар. Осылайша бізде көрерменді басқа мәдениетпен танысуға шақырамыз. Картинада тарихи оқиғалар арқылы адамдардың тағдыры көрсетіледі. Идеологиялық алауыздық жік-жікке бөлген отандастарды ортақ қасірет біріктіреді. Бұған дейін қарлақтағы испандар туралы әлемдік деңгейде кино түсірілмеген екен. Біздің мақсатымыз бүкіл әлемдегі адамдардың жүрегін жаулап алатын фильм түсіру. Сондай-ақ біз әртүрлі адамдар, әртүрлі елдер арасындағы барлық тарихты көрсеткіміз келеді. Бірлескен жобаның дүниеге келуіне шығармашылық қызығушылық себеп болған. Еліміздің кинематографистері өте құнды халықаралық тәжірибе жинап жатыр. Әлемдік алаңдағы жұмсақ күш кино арқылы көрермендер Қазақстанмен жақынырақ танысады. Я надеюсь, что наша кинокартина... Біздің кинокартина әлемдегі миллиондаған адамға Қазақстан тарихы, оның көп қырлы мәдениеті, ортақ құндылықтар мен ортақ тарихи жады жайында көбірек білуге көмектеседі деп сенемін. Фильмде қазақ тілі де қолданылады. Ұлттық аспабымыз паш етіледі. Кинода қазақ халқы басқа ұлттардың өкілдерін бауырына басқан айтылады. Испан тауларында қазақ даласын бейнелеу оңайға соққан жоқ. Логистикаға көп мән берілді. Шынай жағдайды тура елестететін декорациялар жасалды. Барлық жағдайды қазақ даласын дәл беру мүмкін емес екен білеміз, бірақ бар күшімізді салдық. Біздің тобымыз өте көп құжатпен танысты. Қоюшы суретшілер өте ауқымды жұмыс атқарды. Үлкен сынақтан өттік. Бітін фильм түсіру тобы әлемдік деңгейдегі кино ұсыну мақсатын жасырмайды. Олар А санатындағы фестивальдер мен әртүрлі елдердің кино прокатына іліксек дейді. Қазірдің өзінде Netflix келісім шартқа отырған. Ернат Рахметолы, Әлия Сыздықова, Руслан Өміржан, Жанаман Ерғалиев, 24 кезет, Бильбао, Испания. Атырауда қазақ поэзиясының падишасы Фариза Оңғарсынованың туғанына 85 жыл толуына орай республикалық әдеби танымдық конференция мен шығармашылық кеш өтті. Конференцияда белгілі қаламгерлер мен әдебиетшілер қазақ өлеңінде өшпес із қалдырып кеткен ақын шығармашылығы туралы орамды ойларын ордаға салып, өткір өлеңдерін насихаттау бойынша ұсыныс айтты. Ал шығармашылық кеште ақын өлеңдері оқылып, сөзіне жазылған әндер шырқалды. Қазақтың қабырғалы қаламгерлері мұндай іс-шаралардың жастарды тәрбиелеуде маңызы зор екенін айтады. Осындай кештер, осындай адамның жан дүниесін тебірентетін дүниелер біздің кейінгі болашақты тәрбиелейді ол деп. Мысалға Мұқағали оқулары бар, Әбіш Кекілбай оқулары деген көптеген оқулар бар. Ол мына білім министрлігі, оқу министрлігінің құзырындағы нәрсе. Фариза оқуларында бүкіл Қазақстан бойынша енгізетін уақыт жетті. Бұл біздің болашақтағы жастар тәрбиелеуімізге керек нәрселер. Ертең Алматыда Шымбұлақ тау-шаңғы курорты ашылады. Күн сайын 10 мың адам, жылдық көрсеткіші 1,5 миллион адамнан асатын курорттың қызмет көрсетуі мен қауіпсіздігі пысықталып жатыр. Алатаудың бөктеріндегі туристік әлеуетті артыру кезең-кезеңмен атқарылады дейді қалалық туризм басқармасы. Мысалы, 1000 шақырым жаяу жүргінші жолы цифрландырылып, 13 кемпинг аймақ жасақталған. Қала қонақтары үшін 9 туристік ақпараттық орталық жұмыс істейді. Биыл қаладағы туризмді дамытуға 4,7 миллиард теңге бөлінген. 2027 жылға қарай мұнда қонақ үйлер санын 1,5 есе ұлғайту жоспары бар. Қонақтардың қауіпсіздігі де басты назарда. Алматы халықаралық әуежайында QR-кодтар орнатылған. Бұл туристерге сенімді такси қызметтерінің қосымшаларын жылдам жүктеп алуға, керекті жерлеріне жетіп алуға мүмкіндік береді. Туристердің қауіпсіздігіне де көңіл бөлеміз. 2021 жылдан бастап алыс таулы аймақтарда 18 үйшік орнатылды. Ал 24 жылы шұғыл жағдайларға жедел жауап беруге дайын құтқарушыларды оқыту курстары ұйымдастырылған болатын. Қазақстан, Өзбекстан, Әзербайжан, Ресей және Оңтүстік Корея қысқы туризмді бірлесіп дамытады. Осы мақсатта 5 елдің таулы курорты аймақтары Еуразиялық альянсқа бірігіп отыр. Ауқымды бастама қысқы спорт нысандарын кең насихаттауға жол ашады. Соның бірі мысал ретінде келер жылы Әзербайжанда шаңғышылар жарысы өтуі мүмкін.
Бұл мәселе Өзбекстанда басталған 3 күндік туристік жәрмеңкеде талқыланды. Ташкенттен әріптесім Рауан Мыңбаев сөз алады. Бұл жаңа Ташкенттің экспо орталығы, ал менің ту сыртында өтіп жатқан іс-шарам туристік жәрмеңке. Танымдық ақпараттың тың дерекке толы көрме 90-шы жылдардан бері үздіксіз ұйымдастырылып келеді. Биыл оның тақырыбы Жібек жолы бойындағы туризмді дамытуға арналғандықтар қатысам деушілердің қарасы әдеттегіден көп. Павильонда ине-шен шар орын жоқ, осының барлығы көрменің маңыздылығы мен танымдылығын айғақтап тұрғандай. Жәрмеңке алаңында қаузалған маңызды тақырыптың бірі қысқы туризм. Қазақстанның жетісу өңірінен келген саяхат компаниялары осы іске ерекше ден қойып отыр. Көрмеде көпшілік қызыға тамашалайтын туристік бағыттарын жаңа қырынан көрсетпек. Мәселен, Шымбұлақ курортты аймағы келушілерге түрлі танымдық экскурсия ұсынып қана қоймай, қысқы спортқа жайлы жағдай жасайды. У нас очень красивая природа, необъятная. Еліміз кең байтақ, саяхаттауға арналған бағыттар көп. Алматы облысындағы туркомпаниялар осы шаруаны жан-жақты жүргізіп отыр. Көпшілік біле бермейтін танымдық дүниелері жетіп артылады. Сондықтан көрмедегі өздік стендтердің бірін біздің тарап ұсынып отыр деп сеніммен айтуға болады. Алматы өңірінде шетелдіктер үшін саяхат мұнымен шектелмейді. Аймақта ұлттық табиғи парктер жетерлік, эко және этнотуризмнің айрықша мұралары орын тепкені. Жетісу жері сонысымен құнды. Кез келген мейман шарын шатқалын аралап, көлсай көлдерін бойлап, одан әрі таулы саяхат сервистерін пайдаланылады. Мұндай әлеуетті туризм саласы бойынша сарапшылар жоғары бағалайды. Статистикалық көрсеткіштерге сүйенсек, өткен жылмен салыстырған кезде шамамен 17%-ға өсім байқалады. Туристер саны 1,6 миллиондай болып тұр, 10 айлық көрсеткіш бойынша. Осы мемлекеттен де туристер жаны жылдан жылға артуда, осындай шараларға қатысып, ынтымақтастық орнатуға сенім мол. Өзбекстанда қысқы туризмін осы бағытта түлетпек ниетте. Елде Әмірсай және Замин атты бірегей демалыс кешендері бар. Көршіміз былтыр құрамына Қазақстан және Ресейдің таулы курорттары енген Еуразиялық альянсқа кірді. Биыл сол қатарды Әзербайжан мен Оңтүстік Корея толықтырды. Ташкент жәрмеңкесінде барлық 5 мемлекеттің өкілдері Еуразиялық альянстың алғашқы шаңғы чемпионатын өткізетін болып келісті. Келер жылы Әзербайжанда жарыстың жалауы желбірейді. Ташкент халықара туризм ярмаркасы бүгін 29-шы Ташкент туризм жәрмеңкесіне 14 мемлекеттен 500-дей маман келді. Павильонда 51-де стенд қойылған. Әлемде мұндай көрмелер көп ұйымдастырылады. Дегенмен біздің іс-шарамыз өзіндік ерекшелігімен есте қалмақ. Себебі біз ежелгі Жібек жолы бойындағы мемлекеттердің туризм саласын дамытуға және көрші мемлекеттермен ынтымақтастыққа баса мән береміз. Еске салайық, еліміз атынан Еуразиялық альянсқа Шымбұлақ демалыс аймағы қосылғаны. Мақсат бір елдің таулы аймағына тоқтаған саяхатшы сапарының екіншісінде жалғасуына жағдай жасау. Ол үшін түрлі жеңілдік ұсынатын ски пас жүйесі әзірленген дейді мамандары. Жоба жетекшілері осы арқылы еліміздегі қысқы спорттың кең қанат жаятынына сенімді. Рауан Мыңбаев, 24 кезет, Ташкенттен. Қостанай облысындағы Қарасу ауданында тұрғындардың 40%-ы спортпен шұғылданады. Жергілікті жұрттың дене шынықтыруға деген қызығушылығы жақсы. Бірақ спорт нысандарының аздығы қол байлау. Жақында аудан орталығында дене шынықтыру сауықтыру кешені ашылады. Жаңа нысанның іске қосылар сәтін жергілікті тұрғындар асыға күтіп жүр. Аудан орталығы Қарасуда 3 спорт нысаны бар. Балалар спорт мектебі, футбол алаңы және жабық мұз айдыны. Соның ішінде спорт мектебінде 700-ге жуық бала түрлі спорт түрімен айналысады. Мұнда әсіресе футбол жақсы дамыған. 200-ден астам жеткіншек осында күнделікті доп тебеді. Одан бөлек баскетбол, күрес, гіртасын көтеру, нысан ату және ұлттық ойын түрлері бар. Қатысуға ниеттілер көп, қабылдауға мүмкіндік жоқ. Мы не имеем возможности. Қолданыстағы залдар тарлық етеді. Мысалы, тек еркін күреспен 150 адам айналысады. Ал бізде кең көлемінде жаттығу жарыс өткізетінде арнайы орын жоқ. Кәсіби тұрғыда дайындауға құрал жабдықтар да жетіспейді. Соған қарамастан республикалық облыстық деңгейде ауданның атын шығарып жүрген спортшылар аз емес. Мысалы, спорт шеберлігіне кандидат Лиана Сергейчук тобыл футбол командасында ойнайды. Үзіліс кезіндегі күнделікті әдеті осы залда күштік жаттығу жасау. Хотелось бы, чтобы было намного больше. Спорт алаңдары көп болса демін. Қандай да бір жетістікке жеткен аға апаларының жолын қуғысы келетін балалар көп. Соларға жағдай жасалса жақсы болар еді. Биыл Қарасуда жаңа дене шынықтыру сауықтыру кешені салынды. 400 миллион теңге тұратын нысан жыл аяғына дейін ашылуы тиіс.
плане мини-футбол. Бұл кешенде шағын футбол, еркін, қазақ күресі, дзюдо, тоғызғымалақ, шахмат, үстел теннисі сияқты секциялар жұмыс істейтін болады. Жеке фитнес залы да болады. Кешен сағатына бір мезгілде 60 адамды қабылдайды. Осы ауданға қарасты халық көп шоғырланған Люблин, Ленинский, Қойбағар ауылдары да спорт нысандарына зәру. Жергілікті билік өкілдері ендігі кезекте аталған елді мекендерде осындай кешен салу жоспарда бар екенін айтады. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, 24 кезет. 24 кезет арнасы жаңалықтар қызметінің әзірге айтары осы. Арнамыздан алыстамаңыздар.